Қайырлы күн, қымбатты телекөрермен. Денсаулық хабары әдеттегідей тікелей эфирде сіздермен бірге. Мен Эльмира Тұрлыбек. Біздің бүгін қозғайтын тақырыбымыз ас қорыту жүйелеріндегі аурулар. Олар қандай болады? Жалпы оның алдын алуға болады ма? Емдеу шаралары қандай? Күтінудің жолдары қандай? Осы және өзге де сауалдар мазаласа, міндетті түрде хабарласыңыз. 53-94-72 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Біз бүгін студиямызға арнайы маманнан бөлек болашақ дәрігерлерді де шақырттық. Қош келдіңіздер. Көпшілік ас қорыту жүйелеріндегі аурулар дегенде ең бірінші көзіне асқазан ауруын елестетеді. Ал сіздер болашақ дәрігерсіздер. Жалпы ас қорыту жүйесіндегі басқа қандай аурулар бар? Сәлеметсіз бе? Бізде негізі ас қорыту жүйелерінде өте көптеген аурулар кездеседі, бірақ ең жиі кездесетін қазіргі таңда ол бізде гастрит пен осы асқазан ішек жолдарына қойық жаралар болып саналады. Одан басқа бізде көбіне қабыну аурулары, басқа да созылмалы аурулар кездеседі. Оның басты себебі не деп айта аласыз? Оның басты себебі қазіргі таңда ол салауатты өмір салтын сақтамау, көбінесе ол тағамды пайдалану болып саналады. Қазіргі кезде басқа пәле тілден десе, ал асқазанның аурулары ең бірінші ол астан болуы мүмкін. Рахмет, біз осы жерде арнайы маман шақырттық, сондықтан біз нақты жауапты өзіміздің тұрақты маманымыздан аламыз. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік фармацевтика академиясының терапиялық пәндер кафедрасының профессор міндетін атқарушы Бижанова Күлейхан Тұрдалықызы. Қош келдіңіз. Күлейхан Тұрдалықызы, жастарымыздың сұрап жатырмыз, жалпы ас қорыту жүйелеріндегі ауруларды білесіңдер ме деп тұрақты жауап беріп отыр. Дұрыс. Ал маман ретінде өзге де басқа қандай ауру түрлері бар? Ас қорыту жүйесінде қазіргі ең жиі кездесетін соңғы 21-ші ғасырдың жүктемесінде функционалдық аурулар деген мәселе көтерілуде. Олар функционалды аурулар кезінде асқазан қорыту жүйесінде нақты ауру жоқ, бірақ қызметінің бұзылысы салдарынан сол аурулардың көрінісін беретін жағдайлар. Өкінішке орай Европа елдері ол науқастарын 40%-ында кездеседі десе, бізде ондай зерттеулер жоқ, бізде пайызын айтамаймыз. Өкінішке орай ауруханада жүрген науқастардың басым көпшілігінде таза ауру емес, осы функционалдық ас қорыту жүйесінің аурулары кездеседі. Яғни қосымша баламал түрде немесе басқа да аурулардың зардабынан болатын асқазан аурулары, ішек жолдары, жолдарындағы аурулар. Жалпы мұның барлығы бір-біріне байланысты ғой, енді адам ағзасы. Біреуі құртылса, екіншісіне тағы да зардабы тиіп жатады. Мұның басты себебі не? Дұрыс тамақтан алмау ма, әлде жүйке-жүйке салмақ түсіру арқылы асқазанға да немесе сол 12 елі ішек жолдарына да бір тигізетін себеп салдар бар ма? Негізінде ас қорыту жүйесінің ауруларында басым пайызын асты дұрыс қолданбау, асты уақытылы қолданбау және де өңдеу барысындағы бұзылыс адам ағзасына зиян келетін түрге тамақты қолдану жатса, мына функционалды аурулардың басым көбінде жүйке жүйесінің де әсері бар. Сонымен бірге ас қорыту жүйесінің өкінішке бір ауруы екінші ауруын тудыртады. Себебі олар бірігіп, бірінен соң бірі үлесіп жатқан үрдіс болғандықтан кейін бір жер зардап шегіп қызметі бұзылса, ол жүйе міндетті түрде қызметі бұзылып, сонымен асқазан ауруы 12 елі ішек ауруын алып келеді. Ол келіп ішектердің ауруларын алып келуі мүмкін, ол келіп өт шығару жолдарын бұзылысына келуі мүмкін, өт жолының бұзылысы ұйқы безінің сөл бөлу қызметін бұзуы мүмкін. Сондықтан бұл ақаулы шеңбер деп аталынады. Сондықтан ас қорыту жүйесінің ауруларын ерте алдын алу, ерте соны ауырмаудың іс-шараны жасаудың маңызы зор. Ерте ауырмау дедіңіз, басты белгілері қандай оның? Оны қалай байқауға болады? Бір-бірінен қалай ажыратуға болады? Өте керемет сұрақ. Жәнелдегі асқазан түбін көрсетіп ауырып тұрмын деп айтқан кезде мен өзімнің
болашақ дәрігерлерден сұрайым, қанша ауруды дәл осындай көрініс береді деп. Бұл жерде мен ең білмегенде дейім, үш аурудың білу керексің деп. Яғни ол жерден тек қана бір жерді, мына жерді көрсет, мына жерім ауырып тұр дегенін өзінде бір 10 шақты ауруды жоққа шығару керек. Яғни аурулар бір-бірінің көріністерін жалған түрде берілуде мүмкін. Онда ескеруіміз қажет. Сондықтан алғашқы ең бірінші белгілерінде ол ас қорыту жолындағы, яғни төс артында ауырсыну сезімі. Ол әлдетте тамақ ішіп болғаннан кейін ауруға байланысты, кейбір ауруларда ол 15 минуттан кейін пайда болатын болса, кейбір ауруларда ол 2 сағат, 3 сағаттан кейін ауырады. Ауырсыну ішкен тамақтың түріне міндетті түрде байланысты. Қарт адамдарда ол ет жегеннен кейін 2-3 сағаттан кейін ауыратын болса, жастарда қышқыл тамақ ішкеннен кейін 15 минуттан кейін ашып ауырады. Бұл ауырсыну. Екінші белгісі ол кекіру. Кекіру, егерде ажас балды адамдарда қышқылмен кекіреді, ол гиперацетті гастриттің белгісі, ал қарт адамдарда оларда тұрып қалған тамақтың иісіменен кекіреді. Кейбіреулерде қыжыл болады. Жастарда қыжыл көбінесе қышқылмен қыжылдайды, ал егде жастағы адамдарда ол жаңалдағы айтады, ащы дәммен, жүксам дәмменен, сондай деп айтады. Сондықтан ол әр аурудың өзінің белгісіне байланысты. Жаңағы ащы дәм дедіңіз ғой, жалпы осы диспепсиялық көріністері үлкен адамдарда жиі болады ма? Үлкендерде емес, қазір кезде жастарда да кездесіп жатыр, ол балаларда да қазір үлкен проблема болып тұр бұл диспепсия дегеніміз. Бала жанелдегі өзін асқазанына бірден бір литр газированный ғызалған су іші, кекіруі мүмкін, ауырсынуы мүмкін, сондықтан ол салыстырмалы түрде. Ал қарт адамдарда, мен білем, 90 жасқа келіп, еш жер ауырмайтын адамдар да бар. Сап-сау? Сап-сау. 100-ге дейін жете алады ол кісілер, 100-ден де аса алады. Мұның сырын алдағы уақытта сұрайық. Иә. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде жұмыс істеп тұрмыз. Асқазан ішек жолдары сізді мазалап жатса, оның емделу жолдарын білгіңіз келсе, міндетті түрде бүгінгі тікелей эфирге хабарласыңыз. 53-74-72 байланыс телефонымыз. Ендеше біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Күлейхан Тұрдалығызы, жаңа айтып қалдық, 90-ға келсе де дені сап-сау. Оның құпиясы, неде ол дұрыс тамақтан алғаннан ба, әлде тұрақты түрде дәрігердің алдына барып, қаралып, ем-домның барлығын тұрақты түрде жүргізгеннен ба? Сол қарияға барып сұрасаңыз, ол еш уақытта еш қашан дәрігерге бармаған адам болып шығады. Яғни бұны... Мен еңбектендім деп көп айтады. Физикалық қимыл. Бізде өте көп болды деп айтады. Ол адамдар көбінесе тыным таппайтын, қолдарында кекпені бар, немесе үнемі жұмыстың үстіндегі ұсақ жұмыс дейтін адамдар болады. Аула сыпырғыш болуы мүмкін, және әлде қойшы болуы мүмкін. Ол адамдардың ең бірінші бұл жерде гендік жағынан қарастыру керек. Ол әлі ғалымның үлкен алды болашағы, олардың бұрынғы кезде табиғи жолменен сұрыпталды ғой адамдар. Сондықтан олардың гендері таза адамдар. Асқазаннан кішкентай балаларда үлкендерді иіс шығады дедіңізе. Әсіресе осы тіпті 9-10 айлық сәбилердің өзінде кекірген жағдайда жұмыртқаның иісі шығатындар бар. Оның себебі неде? Ол дұрыс тамақтан алмағаным ба? Бұндай балдарды міндеттірде маманға барып көрсету керек, асқазанын қарау керек. Ол қауіпті ма? Қауіпті болуы да мүмкін, себебі жас балдарда ішектердің жұмыстары іске ауысуында аномалиялық өзгерістер болуы мүмкін. Сондықтан міндеттірде дәрігерге барып көрсету керек. Дәрігерсіз құрал сайманының зерттеуінің қортындысы шықпай тұрып, адамға диагноз қою қазіргі заманда өте қауіпті. Себебі, мен айтамын әр уақытта, адам
сезінет. Ол субъективті мәселе. Ол әр адам бір процесті әр түрлі сезінет. Сана сезімге, білім дәрежесіне, нейрондарына байланысты. Сөзіңіз аузыңызда бізді тұтқада телефон аржағында күтіп тұрған азаматшамыз бар. Азамат. Алло. Я, біз сізді естіп тұрмыз. Саламатсыз ба? Аты жөніңіз кім екен? Білсек бола ма? Алисов Абдашым ғой. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен мына брашқа сұрағым бар еді. Менің атқазаным көп ауырады да. Атқазаным көп ауырады. Екі бүйрегім көп шаншиды, ауырады. Соны не істесем болады? Сұрағыңыз бар ма көрерменге? Мынандай жағдай. Егерде сіздің бүйрегіңіз ауыратын болса, созылмалы бүйрек жетіспеушілік кезінде асқазан міндетті түрде ауырады. Сондықтан созылмалы бүйрек жетіспеушілігін міндетті түрде емделу керек. Оны сіз екі дәрігерге бару керексіз. Нефрологқа бүйрек жетіспеушілік бар ма, жоқ па, соны жоққа шығару керек. Содан кейін міндетті түрде гастроэнтерологқа барып, ана халыққа айтсақ ұнатпайтын ФГДС фиброгастроскопия дейді, шлангыны жұтып, асқазанда не болатқанын қарау керек. Осы екі мәселені шешкеннен кейін ғана біз сізге не жасау керек екен, қандай ем алу керек екен айталамыз. Сұрайықшы өзінен. Жеттерім көп күйіп қалады, неден ол? Күйіп қалады дейді. Негізі сіз бұған дейін асқазаныңызды тексерттіңіз ба? Көрсеттім ба, ешнәрсе жоқ дейді. Ешнәрсе жоқ дейді, таза дейді. Бірақ күйгенде бе ауырама сонда? Иә. Сізде созылмалы бүйрек жетіспеушілігі бар ма? Бар болатын болса, гемодиализ қабылдайсыз ба? Иә, қабылдаған. Гемодиализ қабылдаған науқастардың өкінішке орай 80-90%-ында осы несепзақ қышқылдар асқазанға бөліп, сондай осындай қатты ауырсыну сезімдерін шақырады. Сондықтан гемодиализіңізді дұрыс қабылдасаңыз, зәр қышқыл деңгейі төмендесе, асқазаныңыздың ауырсынуы да төмендейді. Асқазан ауыру демекші. Асқазан ауыру басталғаннан негізі дәрігердің алдына барып, арнайы зерттеу тексерулерден өтеміз. Бірақ міндет түрде арнайы аппаратқа жүгіну керек па? Міндет түрде. Мен баста осы тақырыпты қозғағанымда функционалды ауруларды бекер айтқан жоқпын. Функционалды ауруларда асқорыту жүйесінде ешқандай өзгерістер табылмайды. Ол тек қана науқастың сезімі. Сондықтан міндетті түрде асқорыту жүйесін ауруын қойып, егерде түбегейлі емдеңіз келсе, құрал сайманды зерттеулердің бәрінен өту керек. Содан кейін барып, аурудың себебі анықталады. Егер ол жүйке жүйесіне байланысты болатын болса, асқазанның еміне қолданатын дәрілердің қажеті жоқ, ол жүйке жүйесін тыныштандыру керек. Эндоскопиялық тексеруге барғанда көп халық қорқыныш басым болады. Жараның бетін ашып жіберуі мүмкін, басқалайда қауіптілігі болуы мүмкін. Сіздің ойыңызша ол қауіпті болмай ма? Жоқ, қауіпті болмайды. Оны дәрігер жұта алмаймыз деп бас тартып та жатады. Бас тартқанда ол тек қана халық адамның өзінің үрейі. Егер де сол үрейді жине алатын болса, ол фиброскоптың диаметрі өнешке сиятындай қылып жасалған, ол одан үлкен емес. Кіші балдарға арналған бөлік болады, ересектерге арналған болады. Қазіргі соңғы шығып атқандар, сол балаларға арналған диаметрде ол түкте қиын емес. Біз өкінішке орай адамзат қорқақпыз. Жоқ нәрсені әргімнен әр нәрсен естіп аламызда, содан үрей туындайды. Оның ешқандай қауіпті жоқ, зияны жоқ. Ол жара болып атса, сол жараның бетінен барып, керек болса биопсия алуымыз керек. Біз халқымызды, мен өз басым осы бағдарламаға келу себебім, менің қазақ халқымның медициналық сауатының сәлде болса жоғар деңгейде болса екен деймін. Себебі әрбір жүргізіліп атқан процедураның мағынасын түсінсе екен, қорқпаса екен, батыл болса екен деймін. Сол батылдықтың арқасында биопсия алатын болатын болса, біз обыр деген жаман аурудың ерте диагнозын қоя аламыз. Міне қайда жатыр десеңізші тексерілудің. Я, бізге хабарласқан тағы да көрерменіміз бар. Қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Сұрағыңызды қоя берсеңіз болатын, тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз.
Мен айтайын дегенім, мен асқазам қызатта. Жасыңыз қаншада? Әлеметсізді. Мен айтайын дегенім, асқазам қызатын еді. Соған ана, омез деген дәрілер ішем да. Екі дәрі ішем, уже бұра екі ай асқазан мауырма жүреді. Жасыңыз нешеде? Қайталау жіберсеңіз. 30-да. Сізге міндет түрде гастроэнтерологтың кеңесіне бару керек. Және де фиброскопия өту барысында хеликобактер деген бір бізде микроб бар, соны анықтау керексіз. Міндет түрде анықтау керексіз. Соны міндетті анықталған кезде бізде үш компонентті ем деген бар. Сол үш компонентті емді қабылдау керексіз. Егер де хеликобактерді сіз жоймастан тек қана амал ішетін болсаңыз, болашақта сіз асқазаныңызды мүлдем құртып алуыңыз мүмкін. Себебі хеликобактер ол аяғында түтігі бар, көзге көрінбейтін жәндік, асқазан бәрін жаулап алады, пангастрит деген асқынуды шақыра алады. Сондықтан мен сізге өз бетіңізден амезді қабылдаудан бұрын хеликобактерді анықтап алуды ұсынамын. Біздің көрменімізге түсінікті болса керек. Себебі өз бетінше дәрілерді пайдалану бұған дейін де айтып келе жатырмыз. Ол ағзаға өте зиян. Эндоскопиялық тексеру процедурасын біз сөзіміз дәлелді болсын. Арнайы барып түсірген болатынбыз. Соған назар аударайық. Арнайы бейне материал бар. Содан соң хабарымызды жалғастырамыз. Видеоэзофагогастродуоденоскопия. Бұл эндоскопиялық зерттеу тәсіліне жатады. Мұнда шекқарын жолдарының жоғарғы бөлімдері қаралады. Өңеш асқазан ұлта бар. Эндоскоп дегеніміз ұшында объектив болатын жіңішке иілгіш ұзын түтік. Оны дәрігер қауіпсіз түрде ас қорыту жолдарының жоғарғы бөлімдеріне өткізе алады. Жыл сайын жаңадан түрлер шығып жатады. Негізінен бұл эндоскопия бөлімі көбінесе асқазан ішек жолдарын, жоғары тыныс алу жолдарын тексеруге арналған. Бізге науқастар жолдама арқылы келіп жатады. Біз науқастарды тексереміз. Науқастардың ыңғайына орай кейбір кезде седация арқылы жүргіземіз. Бұл олардың ішкі беттерін абайлап тексеру үшін жасалады. Гастроскопия көптеген жағдайларда дұрыс диагноз қоюға көмектеседі. Оның ішінде асқазандағы ауырсыну, қансырау, ойық жара, ісік, қиын жұтыну және тағы да басқа. Қарсы болатындар бар. Біз науқастарға айтып түсіндіреміз. Ол сізге керек. Өйткені асқазанның кілегейлі қабатын кілегейлі қабатын әртүрлі патология жағдайларын тексеретін тек қана осы әдіс, басқа тексеру әдісі арқылы анықталмайды деп біздің науқастарға түсіндіреміз. Тексеруге қалай дайындалу керек? Біріншіден, дәрігерге қандай дәрілерді қабылдайтыныңыз туралы айтқан жөн. Одан соң аллергияңыз болса, оны да ескерткен дұрыс. Қатты күшейгеніңіз жарай ма? Сізге өзіңізге қазір жазып болсын, жазбаңызды қайтып көрсетеміз. Терең-терең демалып жатқан жарай ма? Қатылай, өте дауыс шығармаңыз ба? Ауын терең тартсаңыз? Терең-терең демалып жатқан. Гастроскопия алдында 8-10 сағат бұрын тамақ ішпеген жөн. Себебі асқазандағы тамақ дұрыс диагноз қоюға кедергі келтіреді. Жағымсыз әсерлерді сездірмеу үшін науқасты жаңағы көк тамырға әртүрлі дәрілер, седативті дәрілер жіберу арқылы науқас жаңағы 5 минутқа ішінке сезбейді. Сол кезде бүкіл жаңағы өңеш асқазан 12 ішек жолдарын тексеріп, қажетті анализдерді алып үлгереміз. Тамаққа лидокаинның 10% ерітіндісі себіледі. Бұл жұтынған кездегі сезгіштік төмендетуге сеп болады. Оны тісіңіздің арасына ерін арта тістеу керек. Сол арқылы эндоскоп енгізіледі. Ескеріңіз, тексеру кезінде сіздің тыныс алуыңызға еш нәрсе бөгет болмауы керек. Кейбір адамдардың тұншығудан қорқуы мүлдем негізсіз. Дәрігер асқазанның ішкі қабатын мұқият қарайды да, қажет болса кейін тексеруге биопсия, яғни шырышты қабықтан үзінді алады. Бұл процедурада ауырсынусыз өтеді. Эндоскоп келесі науқасқа салынарда міндетті түрде дезинфекцияланады. Ол үшін арнайы аппараттар орнатылған. Бір науқас пен екінші науқасты қаралу аралығы жаңағы бізде бір аппарат емес. Көріп отқандай, мысалы осы
видео стойка болатын болса, оған қосымша жаңағы эндоскоптардың жаңағы бізде бірнеше түрі бар. Бір науқасты көріп, аппаратты жаңағы заластанып жатқан кезде, екінші аппаратты жаңағы аппарат сақтайтын жаңағы шкафымыз бар, соған жаңағы екіншісін алып көріп жатамыз. Көбінесе бізде жаңағы науқастар көп кезде күтпейді. Бізде жаңағы бір емес, бірнеше кабинеттеріміз бар бұл жерде. Дәрігерлер тәжірибеге енгізілген гастроскопияның бұл процедурасын қауіпсіз, бұдан асқынулардың болмайтынын айтады. Біздің сюжетке қарап айтқан әрбір сөзіміздің дәлелін көрдік деген үміттеміз. Күлейхан Тұрдалықызы, тек асқазаннан бөлек осы 12 елі ішек жарасы асқазан жарасына қарағанда 4 есе көп кездеседі дейді. Рас па? Рас. Себебі? Себебі асқазанда тамақ онша ұзақ тұрмау керек. Ол тамақтың құрамына байланысты. Жарты сағаттан 2 сағаттың ішінде тамақ өңделіп, өзінің химиялық жолға дайындалып, 12 елі ішекке өтеді. Осы 12 елі ішекке түскен кезде бізде ұйқы безінің және де өт жолынан өздеріне арнаулы тамақты арғарай ыдырату үшін бөлінетін сөктер келу керек. Сол сөктерге түскен кезде ол тамақ арғарай өңделіп, ішекке өту керек. Кейбір ауруларда өт артық бөлініп кету мүмкін. Мен көбінесе сол өттің салдарынан бізде жара көбірек кездеседі. Өт қалтасы, дұрыс жұмыс істемеу, дискинезиясы деп айтылады. Өт тас ауруы, өт шықпай қалады. Сондай мәселелерге байланысты. Кейбір адамдарда тамаққа бұрыштарды, дәмдеуіштерді аса көп қолдану салдарынан көп сол жерге өт құйылады. Ұйқы безінің сөлді көп болынады. Олар артық мөлшерде өзіміздің сілемей қабаттарды зақымдай бастайды. Сондықтан барлық нәрсе жеген тамағымыздың құрамына байланысты. Ауызға түскен тамақ, ауызға салғаннан бастап, өте табиғат керемет сонда жасалған, және де компьютер сияқты, қанша май, қанша көмірсу, қанша белок түскені, белгілетті, соған байланысы, порциясына байланысы өтін ұйқы безінің сөлдері бөлінеді. Егерде бізде осы заттар көп бөлінсе, сөлдерді көп бөлінеді, олар асқазанға кері, 12 елшекке кері әсер етеді. Рахмет, бізге хабарласқан тағы да көрермен бар. Саламатсыз ба, сіз эфирдесіз? Саламатсыздар. Тыңдап отырмыз, айта берсеңіз болады. Мен дәрігерге сұрақ қояйын деп едім. Мен жолдасымның қарны тез-тез ашады да, жиі-жиі ашады. Тамақты күніне 5-6 рет тамақтанады. Жас қаншада? Жасыңыз нешеде? Күйеуім. Жасы 32-де. Түсінікті ме сұрағыңыз бар ма? Салмақ қосылмайды, өзінде андай салмағы жасына ондай сәйкес келмейді бойына. 58. Тамақты жиі ішеді, күніне 5-6 рет тамақтанады. Бірақ салмақ қоспайды, е? Бірақ салмақ қоспайды. Міндет түрде гастроэнтерологқа бару керек. Себебі бұл жерде гиперацидтік жағдай алып отыр, бірақ оның себебін анықтау күрделілік. Міндет түрде ішек құрттарын жоққа шығару керек, және де хеликобактерді, тағы да хеликобактерді тексеру керек. Өкінішке орай халықтың 95 асқорыту жүйесінің ауруларын 95% жағдайында хеликобактер 10 болып шығады. Сонда хеликобактерге қарсы антибактериалды ем, яғни бағана айтып өткен үш компонентті емді жасау керек 25-тен. Жасайды, одан кейін келесі хеликобактер қайтадан асқазаны толыққанға дейін жақсы сезінетін болады. Асқазан қайтып ауырған кезде қайтадан осы процедураларды жасау керек. Қайталап тұру керек десе. Себебі бізде халықта, Европаның мәліметі бойынша, біз олар сияқты өркениетті елге жатпаймыз. Сондықтан біздің мәдениетіміз олардайларда емес, хеликобактерлі таралу өте көп бізде. Себебі біз бала кезден нанды шайнап әжелеріміз хеликобактерлерменен балаға береміз. Сонда бала кезімізде шақалақ кезімізде хеликобактерді егіп қоямыз. Сосын бұрын мен бала кезімде біз сүйіспейтіміз.
біз бәріміз қолмен алысып сәлем дейтінбіз. Қазір бәріміз екбетімізбен, ерімізбен, ағамыз болсын, ініміз болсын сүйісетін болдық. Ода хеликобактердің берілу жолдары. Содан кейін нау қасық, табақ әрқайсымызда жекемес біз әлі. Себебі біз көп... Оны жуғанды бәрі бірге араласып кетеді, бірге пайдаланады, араласады. Сондықтан одан құтылу мүмкін емес. Сондықтан ең бірінші ауыз қорыту жүйесінің аурулары бар. Жасына қарамастан міндетті түрде хеликобактерге тексеру керек. Бізге тағы да хабарласқан көрермен бар. Қайырлы күн. Тездетсеңіз, біздің уақытымыз соңына таяп қалды. Менің дәрігерге қояйын деген сұрағым бар еді. Иә. Менде мына жиі панос болады да, жиі, даже айлап 20 күн, 30 күн деп. Міндетті түрде гастроэнтерологқа бару керексіз. Уақытты созбау, барып созбау керексіз. Сіздерде энтерит болып жатыр, бірақ ол энтериттің себебін анықтау үшін колоноскопия бар, нәжісті егіндісін жасау керек, құрттарды жоққа шығару керек, және де сізді комплексті зерттеулерден өту керек. Өкінішке орай ас қорыту жүйесінің тек қана бір шағы менен диагноз қою, ол өте қауіпті. Тек қана зерттеулердің нәтижесіне ғана сүйеніп диагноз қойылу керек. Өз бетінше тағы ем жүргізуге болмайды. Өз бетінше ешқандай ем болмайды. Сіз барасы, ол себебі өкінішке орай қазіргі соңғы заманда мына ұнды тағамдарға көтере алмау деген мәселе қатты көтеріліп барады. Сонда сізде сондай да болу мүмкін. Мүмкін сүт тағамды көтере алмау бар шығар. Ферментопатиялар мүмкін. Малабсорция, оның бәрін зерттеу керек. Зерттемесен айтуға болмайды. Міндет түрде дәрігерге барасыз. Бүкіл зерттеуден өтесіз. Ал созылмалы ауру болатын болса, дәрігердің айтқанын жасап, емді ұзақ, 6 айға дейін емдеуіңізге тура келеді. Емдік демекші осы дәрігерлер дәрі берген кезде басқа аурудың асқазаны бар ма жоқ па науқастан сұрамайды оны кейбіреулер. Әші дәрілерді жасып береді, тіпті ауыр дәрілерді жасып береді. Мұның өзі де асқазан ішек жолдарына өте салмағын салатын шығар, иә? Зияны бар ғой бұның. Дәрілік гастропатия деген ол үлкен мәселе. Ол соңғы жылда фармацевтикалық ода үлкен проблема. Себебі фармация медицинаның қарқынды дамушы күші болып табылғандықтан дәрі-дәрмектерде қарқынды дамып келе жатып. Сондықтан кейбір дәрілер өкінішке орай соңғы зерттеулеріне дейін жетпестен рынққа шығып кетіп жатыр. Оларына асқазан қалай әсер ететін ешкім білмейді. Бұл мәселе үлкен мәселе, бұны бір хабармен жасау керек, ол мүлден басқа мәселе. Ал асқазан жүйесінің ауруы бар адамдар дәрігеріне міндетті түрде ескерту керек. Сондықтан дәрігер ол дәріні науқастың әрбір науқасқа жағдайына байланысты таңдап беруге көмектесу керек. Дәрігер көмектеседі. Рахмет. Дәрігер науқас айтқан жағдайда ғана қосымша көмектерін, кеңестерін береді. Біздің көрермендерімізге түсінікті болған шығар. Бүгін біз бар жоғы жарты сағаттың ішінде асқазан ішек жолдарының күллі ауруларын біз ашып, талқылап бере алмаймыз. Біздің мақсатымыз осы ауруларды болдырмау, алдын алу. Келесі эфирде кездескенше аман болыңыздар. Ең бастысы денсаулықтарыңызды күтіңіздер.